Сәлем достар, бүгін біз чикен пісіреміз. Мен қазір сабағыма кететін кезде чикенді маринадтап кетемін. Сосын сабағымнан келген соң чикенді пешке бір сап аламыз. Бізге керек аджика, бұрыш, сосын тұз, чеснок, болды, осылар керек болады. Міне достар, менің маринадтар болды. Енді мен сабаққа кеткен соң кешке келіп өзім жалғастырамын. Міне дайын болды, қазір дәмін көреміз. Жанысынай. Сау болыңдар. Астындағы қызыл кнопканы сырғып қойыңдар. Пока-пока.